Қайырлы күн, қадірменді теледидар көрермендері. Әдеттегідей жетісу телеарнасында дәрігер кеңесі хабары. Өздеріңіз білесіздер, біздің хабарымыз тікелей байланыста өтеді. Теле экрандарыңызда көрінген байланыс телефондарына хабарласуларыңызға болады. Біз бүгін тікелей эфирімізге арнайы Текелі қалалық орталық аурухананың провизорлық стационарының дәрігер маманы, терапевт, жоғары категориялы маман, 36 жыл осы медицина саласында жұмыс істеп жүрген тәжірибелі де білікті маман болғандықтан Ибраева Қорлан Рақымбайқызын шақырып отырмыз. Сұрақтарыңыз болса, тікелей эфирде қоюларыңызға болады. Қорлан Рақымбайқызы, қош келдіңіз біздің студиямызға. Біз білеміз, сіз түнде ғана кезекшілікте болып, дәрігерлік кезекшіліктен шықтыңыз. Соған қарамастан, біздің бүгінгі тікелей эфирге байланысқа келіп отырсыз. Қазір өзіңіз білесіз, осыдан бір ай бұрын өте мынау коронавируске байланысты, індетке байланысты жағдай қиын болған болатын. Дегенмен де, сәл саябырсығандай болды. Бірақ әлі де анықталу көбейіп жатыр, күннен күн өсіп жатыр. Қазір сіздердің қалалық аурухананың жағдай қалай? Науқастар қанша адам жатыр? Мен білем, сіздерде 180 орындық стационар жұмыс істейді, иә? 135. 135. 135. Жақсы, қалай жағдайларыңыз? Қазір осы бір жұма болды, ауруларымыз кішкене азайды. Тяжелый ауруларымыз тоже азайды, поступлениеміз тоже азайды. Если провизорный госпиталь бізде 135 адамға койкаға болса, қазірше бүгінге тәртен 35 адам жатыр. Бүгінгі таңда 35 адам? 35 адам жатыр. Үш есе азайған? Үш есе азайды. Бұл өте әрине қуантарлық жағдай. Ал келіп түсушілер күніне қанша адам түседі кейде, мысалы? Кеше суткаға бізге 7 адам түсті. 7 адам түсті. 7 адам, аха. Жағдайлар қалай? Бәрі средний тяжести. Біреу ғана болды. Алтау средний тяжести, біреу тяжелый. Тяжелыйды сразу реанимационный отделениеге түсірдік. Жалпы біз білеміз, сіздердің қаладағы стационардың, госпитальдің жағдайы жақсы, жабдықталу мәселесі де, өйткені үлкен дайындықпен келдіңіздер. Арнайы дайындық жасалды сіздерге. Мынау аппараттар өкпені жасанды, жаңа аппараттар бар ғой, демалдыратын. Сол аппараттардың саны қанша қар сіздерге? Осы жақында ғана сіздерге Текелге қайырымдылық қорымен келді деп естідік қой. Ой, қазір мен санын білмеймін, но бізде әрбір отделениеде қазір өте көп ИВЛ аппарат, то есть концентрат, кислородный концентрат деген аппарат. Көмектеседі ғой науқастарға? Өте көмектеседі, өте көмектеседі. Тяжелый ауруларға біз бәріне береміз. Енді Қорлан Рақымбайқызы, расында бізде осы уақытқа дейін, енді біз, мен мысалы көбінесе, тікелей эфирде сіздермен, дәрігерлермен қарым-қатынаста болып, сырттан ғана бақылап жүрсем, жағдайды. Жасыратын жоқ, кеше айтсам болады, өз көзіммен көрдім провизорлық орталықтың жұмысын. Жаңағы ауруханаға қандай науқастар келіп жатқан, оларға қандай көмектер жасалып жатқан, алғашқы қабылдау бөлімінде қалай болып жатқан. Осы уақытқа дейін бізде орын жоқ болды, кісі көп. Жедел жәрдеммен келген күніне 20-30 адам деп естейтінбіз. Кеше көрдім, мысалы, Талдықорған қаласындағы бір провизорлық орталыққа келген, о жерге мен өзім жақын туысымды жатқыздым. Сол кезде байқағаным, адамдарды келген науқасты бірінші рентгенге түсіреді екен. Одан кейін барып қанын алады, анализдерін өткізеді, анықтама қан, андай-мындай деген сияқты. Жалпы, сіз енді осы салада бірге істеп жүрсіз ғой, рентгенге түсірген дұрыс па, жоқ әлде бірден томографияға түсірген дұрыс па? Екеуінің айырмашылығы қандай мысалы? Қазір бізде... науқасты. Мысалы, екі өкпесінде қабынған науқасты мен апардым делік. Сол кезде қайсы нақты көрсетеді?
Конечно, ең нақты көрсететін бізде компьютерная томография, но рентгенография деген өте тоже жақсы, бізге дифдиагностика бәрін көрсетіп тұрады. То есть не каждый человек бізде компьютер жасалады, бізде текеледе жоқ ол компьютер. Мына Талдықорғанға келу керек. Ол келетін кезде, например, ауру уже өзі қатты ауру жатқан ауру, мына жаққа келетін уже... Келіп, оны түсіп... Жағдайы қиын болып кетеді. Қиын болып кетеді. Ақа, бізде рентген жасаймыз. Рентгенен аурулар бізге сразу фильтрға келеді. Фильтрға келеді, сразу дәрігер қарайды. Фильтр дегеніміз жаңағы науқастың жағдайын анықтайтын. Фильтрға бізде ауруларды уже температурамен, слабостьпен, кашельмен, солай, сондай аурулар келеді. Сразу фильтрдің дәрігері қарайды, температурасын өлшейді, давлениясын, сатурациясын өлшейді. Сатурациясы низкий, температурасы высокий болса, рентгенде изменение болса, сразу біз отделениеге жатқызамыз. Но фильтрді біз сразу ПЦР, анализ ПЦР на ковид деген аламыз. Ол сразу көрсетеді, бізде ертең күні или екі күннен кейін сразу результатты береді. Осы жерде мен сіздің сөзіңізді бөлейін. Сіз жаңа айтып отырсыз, жаңаға ковидке бөлік тапсырады, ПЦР тапсырады. Ол жерде сонда нақты ковид бар ма, науқаса жоқ па, соны анықтайды. Ал енді мына екі өкпесі қабынған адамдар, мысалы, двухсторонная пневмония дейміз. Пневмониямен ауырып түскен адамдарда ковид болмай ма? Неге сонда? Оғанда жеке диагноз қойылады, екінші ковидқа бөлік анализ өткіземіз, е сонда? Жоқ, біз әрбір адам, если поступает с подозрением, бәрінен ПЦР аламыз. ПЦР на ковид деген. Бізде қазір уже... Ол қан өткізеді ПЦР? Жоқ, ПЦР деген, это мазок. Аузынан алады, мұрнынан алынады. И қазір бізде бөлінбейді. То есть пневмония бізде ковидный, не ковидный. Қазір бірге. Бірге, бір пневмония. Но есть ковид пневмония, и есть уточненный возбудитель, и неуточненный деген. Бізде провизорный да неуточненныйлар жатылады. Емделеді. Ал егер ковид шығып жатса шы? Енді ковид шығып жатса, біз, значит, инфекционный госпиталіға жібереміз, Талдықорғанға уже. А, ұшақта? Ұшақта, Талдықорғанға. Ал енді, жаңа бір сөзіңізді айтып қалдыңыз, сатурациясы адамның, науқастың. Көп біздің көрермендеріміздің көбі сатурацияның екенін білмейді. Сіз кішкене маған толығырақ мағлұмат беріп өтіңіз. Сатурация дегеніміз не? Науқастың сатурациясы қанша деп сұрайды, мысалы. Онымен мен өзім де кеше бірінші рет сонымен бетпе-бет кездестім. Сатурасы қанша? Мен білмеймін, мысалы. Ол үшін сатурация дегеніміз не? Және оны қалай байқалайды? Науқасты сатурация бойынша белгілі жағдайын деді, иә? Сол жөнінде айтып беріңізші. Қазір основным признаком, который мы делим, легкий, средний, тяжелый или крайне тяжелый, одним из показателей бізде является сатурация деген. Сатурация деген – это определение, если өз сөзімен айтсақ, это определение кислорода в нашей крови. Қандағы. Сколько гемоглобин, кислорода есть в гемоглобине, бізде қанымызда. Нормальный сатурация бізде 94-100-ге дейін барады. А 94-тен төмен болса, уже это низкая сатурация. Азайған сайын, сатурациясы азайған сайын, науқастың жағдайы төмендейді. Төмендейді, төмендейді. 94-тен жоғары болу керек. 94-тен жоғары, 100-ге дейін болу керек. Это нормальная сатурация. Енді төмен болса, уже все, значит, бізде пневмония бар деген сөз. Потому что кислород жетпейді. Ал енді жақсы сатурация туралы айттық. Үйде жатып, емделіп жатқан науқастар бар ғой, бәрінің жағдайы жоқ, келіп ауруханада, мысалы, жаңа айтып, жеңіл түрі деп айтырсыз, орташа түрі, ауыр түрі деп, мысалы, кез келген науқастан ауыр түрі болмаса, қазір бірден жатқыза қоймайды, үйден емделіп жатып. Олардың сатурациясын қалай білуге болады, мысалы? Бізде сатурация өлшеген аппарат бар, пульс оксиметр деген, то есть мына саусаққа келеді, и сразу көрсетеді, сатурациясын көрсетеді, и пульсті қанша екенін көрсетеді. Бізде любой участковый дәрігер, медсестраларда бар пульс оксиметр, и скорыйларда бар. Ол үшін үйде, мысалы, неге... Ауырып қалса, сразу скорый шақырту керек, или участковый дәрігерлерді. Бізде қазір участкада мобильная бригада деген бар еще. Мобильная бригадада бізде терапевт или врач-воп, участковый медсестра и психолог.
Олар, если тяжелый ауруларга, сразу өздері мобильный бригада бойын шығады. И они сол жерде диагноз қойды, пульс оксиметрмен өлшейді, сатурацияны өлшейді, давлениесін, температурасын. И потом они уже бөлінеді. То есть үйде қалдырама, или больницаға фильтрға жібермекен. И біз ауруларды шығарған кезде, олар тоже еще контролирует бізден. Шыққан кезде бізде еще 14 күн үйде болу керек, домашний карантинде. Изоляция да болу керек. Изоляция да. Ушаулану керек. Да. Ал енді, жаңа бір сөзіңізді айтып қалдыңыз. Психолог келет дедіңіз. Науқас жатқанда үйде, мысалы, үрей болады, қорқыныш. Мен осы ауруды нетті жұқтырып алған. Ең бірінші адамды, біз сондай қалыппыз ғой, бірінші жаман ойлаймыз. Жаман ой келеді бірінші. Мен осы ауруды жұқтырып алған жоқпын ба деген сияқты, иә? Келді, психолог келді. Оны мен қалай жұмыс істейді науқаспен? Сіздердің ауруханада да бар психологтар, иә? Сияға бізде 3-4 психологымыз бар. Сіздерге түскен жақсы үйде емес, ауруханаға келген, мысалы, науқаста қандай өзгешеліктер, өзгерістер байқайсыз? Сіз енді психолог болдыңыз ғой өзіңізде, мысалы, қанша жұмыс жасап отырсыз, науқастың жағдайын бәрін байқап тұрасыз. Қандай немен келеді, мысалы, сіздерге келген түскен науқастар? Науқас түскенде бізде одышкамен келеді. То есть одышка деген чувство нехватки воздуха, то есть дем жетпейді ауруларымызға. Сол кезде температура болады. И сразу паника начинается аурулардағы. Мен дем алмай қалам ба деген, қорқыныш болады. Ауа жетпейді. Потом енді все равно телевизордан, газеттен бәрі оқиды ғой. Смертность высокая болды. Сол үшін өліп қалам ба деп бәрі қорқады. Енді біз дәрігер ретінде медсестра сөйлейді, біз сөйлейміз, то есть проводим беседу, успокаиваем. Успокаивать етілген ауруларымыз, значит, сатурациясы кішкене көтеріледі. То есть когда вот эта нервная система стабильная, сатурациямыз көтеріледі. Ол, значит, жаңағы адамның, науқастың мінез құлқына, бойындағы қорқыныш билеген жағдайда сатурацияның түсуі де мүмкін дейсіз ғой? Мүмкін, мүмкін. Оған да мән берілу керек. Ал енді мен сіздің сөзіңізді бөлейін. Мен тікелей эфирде екенімді біздің көрермендерге ескертіп қояйын. Өйткені мүмкін сұрақтар болып жатса, үйден емделіп жатқан адамдар болса, сізден кеңес алу үшін. Қадірменді теледидар көрермендері, біз тікелей байланыстамыз. Біздің байланыс телефондарымыз 8-72-82, бұл Талдықорған қаласының коды, 40-17-57 байланысына шығуларыңызға болады, телефонға қоңырау шалуларыңызға. Бірден өздеріңізге қажетті мазалап жүрген сұрақтарыңызға жауап ала аласыздар. Оған мүмкіндік бар. Өйткені Қорлан Рахымбайқызы тікелей осы індет жұқтырған адамдармен жұмыс істеп жүрген адам. Мүмкін сұрақтарыңыз болса, болады қойылыңызға. Ары қарай әңгімемізді жалғастырсақ, Қорлан Рахымбайқызы, жақсы науқас сіздерге түсті делік. Контактный дейміз. Адамдар бар ғой, үйіндегі жары, немесе бала шағасы, туысы дегендей. Қай уақытта олар тест тапсыру керек? Енді оларда неде бақылауды болу керек қой, дәрігерлік бақылауда. Қанша уақытта жұқтыру мүмкін? Бізге түскен ауруларымыз сразу сол күнінде біз ПЦР на ковид деп аламыз сразу. Олар ертеңгі күні или екінші күні дайын болады. Сол кезде положительно шықса, сразу эпидемиологтар, участковая сеть сразу барып сообщают, и мобильная бригада еще берет анализ на ковид соларный индер, контактный ларнда. И контактный анализ алса, сразу домашний карантин, деп, 14 күнге они согласия жазат. Егер менің жақын адамым ауырып, мысалы, ковид жоқтырып, ауруханаға түссе, кешіріңіз сұрақ бар екен, көрерменіміздің. Сұрағыңызды қоя беріңіз, тыңдап тұрмыз. Тыңдап. Алло? Сұрағыңыз. Мен сізге сұрағым, мына қазіргі қиын кезеңде, және осы 14-17 сарасында адамдар қатты өлім сұраған кезде, мұны медперсоналдар жұмысқа бару өте қиын болды. Ол кезде әйтеуір автобус берді білмеймін. Дәл қазіргі кезде олар жұмысқа бару үшін таксимен барады, таксимен қайтады, бәрінің машинасы жоқ, олардың
әсіресі орта медпесіна, кейінгі медпесіналар, осы байнысталардың жұмысқа барып келуін неге емдастыр алмаймыз, білмейін осы олардың алатын сарпаттары белгілі ғой, 780 болса қала таксиге беріме тамағына. Сіз қай жерден звондап тұрсыз, хабарласып? Қаладан, қаладан талдырған. Өте орынды сұрақ. Осы жөнінде кеше ғана маған Талдырған қаласындағы мынау тері венерологиялық аурухананың бас дәрігері хабарласқан болатын. Расында қазір бізде мынау көлік қатынасы жоқ, автобустар жүрмегендіктен жұмысқа келу өте қиындап жатыр деп. Ақнар менен, Ақнар жауапкершілік шектеулі серіктестікпенен бұл кісілер мысалы келісім шарт жасалған екен. Бірақ алғашқы карантин кезінде 2-7 де карантин болған кезде автобустар қатынасқанда қазір тоқтап қалған. Дәл қазір мына 17-сіне дейін карантин кезінде бұл жағдай шешілмей тұр. Жақсы, біз сіздің сұрағыңызды түсіндік. Рахмет. Өте бір өзекті сұрақ қойып жатырсыз. Мен ойлаймын, бүгін біздің қалалық әкімшілікпен хабарласып, осы жөнінде біз шешімін қандай жауап айтатынын білеміз. Мүмкін ұйымдастырылады шығар. Құрлар Ақынбайқызы, ары қарай әңгімемізді жалғастырсақ, жаңа дезинфекция деп айттық. Жақын адамдар қанша уақыттан кейін тест тапсыру керек? Қай кезде белгілі болады мысалы? Ауырымыз ауырып қалса, бір-екі күннен кейін тест положительно шықса, бәрі контактныйларын тапсырады. Сол кезде контактный тапсырған кезде все равно карантинге отыру керек. 14 күнге. Жұмыс деген адамдарға больничный лист береді. Беріледі. Контактный деген. Сол кезде, значит, үйден шықайда шығуға болмайды. То есть, если это ячейка, вот все вы должны үйде болмайды. Егер COVID демес жаңағы дустароны пневмония деп атырмыз қой, онымен ауырса да карантинде болу керек па? Жоқ. Есть отрицательный анализ. Іштеме болмайды, только положительный болады. Енді сіз айтып отырсыз ғой жаңа, достар, оны пневмонияны біз COVID деп жатырмыз деп. COVID деп жатырмыз ол қазір. А енді мен білем, көп біздің, мысалы, өзіміздің әріптестеріміздің арасында, отбасында, жақын туыстарының, жолдастарын. Қоңырау бар екен, тыңдап тұрмыз. Сұрағыңыз. Алло. Тыңдап тұрмыз, сұрағыңызды қоя беріңіз. Тыңдап тұрсыз ма? Иә. Менің ауырғаныма мені үшінші айға кетіп барып, мына көп профильныйға екі рет бардым, направлениемде бардым, алмайды. Мен ішім ауырады, кебет, ішім өтеді. Ал ешқандай жерден жаңағы колоноскопия өте алмайсың. Бәрі жабық. Сонда басқа ауру емес пе? Не болып кетті мына дүние? Енді сіз жаңа айтып жатырмыз ғой, сіздікі індетке, тіпті сіз қуаныңыз, індет жұқтырмай осындай жаста аман есен жүргеніңізге. Ол біріншіден, екіншіден, қазір өзіңіз білесіз, барлық жерде карантин. Өйткені сіз ауруханаға барсаңыз, ол жерде керісінше жұқпалар жұқтыруыңыз мүмкін, ауру адамдар, науқастардан. Сонда сіз дәрігерді үйіңізге шақыруыңыз керек. Сіз енді өзіңіз қай жерден хабарласып тұрсыз? Қалада болса, ауылда болса, учаскелік өзіңіздің осы күнге дейін ем алып жүрген жаңағы дәрігеріңіз бар ғой. Соған хабарласасыз, телефон шаласыз, мен де мынандай болып жатыр деп. Дұрыс қой? Дұрыс. Сіз дұрыстап түсіндіріп айтсаңыз, дәрігер ретінде, әйтпесе мен сіз үшін жауап беремін. Жоқ, дұрыс, аға, үйге шығу керексіз. Қалай өту керек дейді, колоноскопия қайдан өтемін, мен қанды қайда тапсырамын, ешқандай жер алмайды. Городской жауап тастадыңдар вообще. Жоқ, городской емес, сіз колоноскопияны. Колоноскопия это бізде плановый деген. Это процедура плановая. Қазір бізде везде карантин, плановая іштемесі істелінбейді. Не госпитализация, не обследование, бізде плановый жоқ. Енді бүгісінің де жанай қайын түсінуге болады. Өйткені басқа ауру, мысалы, мүмкін бұл сынын айту керек, үш ай болды дейді ауру жұмбейді. Бүгісіге тез арада, мысалы, колоноскопия өту керек екен. Мүмкін онкологияға бару керек шығар, диспансерге. Бәрі записпен де жүргізілмейміз? Жүрілмейді қазір запис. Алдын ала. Жоқ, қазір некоторые уже стационары ашылып жатыр. Жекеменшік стационарлар шы? Жекеменшік, частный.
Вот частный казах хакашлбжатор, бзде я знаю, что нуравицейну машилдега, то есть на плановую госпитализацию уздера лада. Өкінішке орай, ужерде колоноскопия жоқ қой. Ужерде колоноскопия тек қана онкологияда бар. Колоноскопияға менше тек қана сол жерде бар. Жоқ, енді кішкене шыдай тұру керек енді. Міне, Құдай берсе, карантиніміз бітеді, сол кезде уже колоноскопияда жұмыс істейтін бар. Жақсы, рахмет. Тағы қоңырау бар екен, тыңдап тұрмыз, сұрағыңызды қоя беріңіз. Сұрақ қояйын деймін, Нұрашқа. Қойыңыз сұрағыңыз, тыңдап тұрмыз. Алло. Иә, тыңдап тұрмыз. Тыңдап тұрсыз ба? Иә. Амансыңдар ма? Саламатсыз ба? Менің сұрағым мынау. Кішкене жөтеліп ауырып ем. Соныңен сол жөтелімді доғдырға емдайлып, дәрі ішіп, өкіл салдырып тәуір болды. Одан бері бір 10-11 күндей болды. Жақсы болды, температурам түсіп бәрі. Бірақ та бір ықылық пайда болды. Ықылық. Ика жетеді ғой, ықылық дейді аха. Содан кейін? Сол ықылық приступ сияқты. Ана әсер етеді ғой қатты. Ау. Жасыңыз қаншада? Жасым 70-ден асқан. ИКО-ты деген аха, скорее всего, там до обследования нужно, ФГС. Потому что бывает при грыжах пищеводного отверстия сол. Это обследование надо делать. Грыжа пищевода болуы мүмкін ба? Да, при грыже сол кезде болады, аха. ИКО-ты деген. Неден болады дейсіз? Ой, ФГС жасау керек, зонт. Сізге ФГДС жоту керек. ФГДС-қа барып тамағыңыздан. Сіздің асқан азаныңызды тексеру керек деп отыр дәрігер. Өйткені, көрдіңіз ба, асқазанда да грыжа болады деп отыр ғой. Иногда солай болады. Маман ретінде. Иногда ИКО-ты нервный да. Сіз телефонды қойыңыз да, теледидарға қараңыз. Сол жерде жақсы естіледі сізге. На нервной почве тоже бывает ИКО-ты. Адам... Ну, все равно бәрін шешеді дәрігерлер, ВОП, который үйге келеді, шақырасыздар сіздер. Сол кезде қарап, дәрігеріңіз бәрін айтады. Ол кісі, мысалы, ФГДС туға да жіберу мүмкін, иә? Да, ФГДС, может быть. Енді, видите, еще надо полностью анамнез собрать. Қай жерде, қашан басталады ИКО-ты, қай уақытты ол болады екен. Енді көріңіз, бұл кісі емделген екен ғой. Емделген екен, үлкен кісілерде көп кездеседі, жиі кездеседі. Қылықты пайда болып жатады деп айтады ғой. Жақсы, ары қарай жалғастырсақ. Сіз айттыңыз, контактнілер 14 күн оқшалаулану керек, тест міндетті түрде өту керек, иә? Да, өту керек. Содан кейін жақын отбасының мүшелері сол не бойынша, тест бойынша анықтамасымен ары қарай мүмкін тез шығу мүмкін, мүмкін оң көрсету мүмкін. Ал енді сіз айтыңызшы, тағы да қоңырау бар екен, тыңдап тұрмыз, сұрағыңыз қоя беріңіз. Тыңдап тұрмыз сұрағыңыз. Үзіліп, техникалық қайтадан хабарласатын шығар. Сол кезде, мысалы, бір отбасында бір адам, екі адам ғана ауыр, басқа мүшелер ауырмау мүмкін бе, жұқтырмауы? Олай болады. Неге байланысты? Болады, болады. Ол иммунитетке байланысты. Потом концентрация вируса қанша алды екен адам. Соған бәрі байланысты. Ес иммунитет слабый болса, то есть группа рискаға жатса адам, қант диабеті, например, гипертоническая болезнь, ишемическая кардиомиопатия, хроническая сердечная недостаточность, сол кезде, олар... Өршітіп жібереді. Да. Жақсы. Сұрағыңызды қоя беріңіз, біз сізді тыңдап тұрмыз. Иә. Сұрағыңызды қоя беріңіз. Алло, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз, сұрағыңыз. Мен мына кеген аудан жаңа аштан звондап тұр едім. Маламның давлениесі бар еді. 180-190 неше түрлі дәрі ішеді, басылмайды. Бірақ жұқтырған жоқ қой? Жоқ, ондай ештеңке жоқ. Фузикат деген дәрі ішеді. Соны басылмайды, күніне бір рет ішеді. Жас қаншада? Жасы 79-да. Давление. Жоғары қысым. Қазір телефоныңызды қойыңыз, сізге дәрігер жауап береді. Давление мен ауырлар бәрі бізде учетта тұрады.
Диспансерный учет, поликлиниката. Қазіргі уақыт контакт. Енді бұрсы ауылдан звондап тұр, кеген ауылдан звондап тұр. Все равно, все равно учетті тұрады. Пока вот время карантина, бізде участковый медсестралар дәріні үйге апарып беру керек. Енді сіз жаңа тыңдадыңыз ғой. Қандай деді дәрі алып атырды? Физиотенз, да? Да, да, соны алып атыр деді. Көмектеспей жатыр ма дейді? Естімей қалдым. Иә, сол физиотенз, да, соны алып атыр, көмектеспей деді. Да, физиотенз көмектеспесе, видите, уже возраст тоже 79 деді, да? Значит, второй препарат надо добавлять. Басқасын, жаңаша. Физиотенз ала береді, это основной препарат. Там еще немножко диуретик можно добавить, индопамид. И обязательно нужен антиагрегант, то есть кардиомагнил, тромбоаз деген дәрілер. И диета соблюдать нужно, там тоже көп нәрсе керек. Енді ауылды жерде біз қазақпыз ғой. Тұздалған, кептірілген, соғымның етін жейміз, түнге қарай, оның диета сақтамаймыз. Енді үлкен адамдардың денсаулығын өз жас баланың денсаулығы сияқты ғой, ағзасы да бұндай кезде әрине. Енді мен ойлап отырмын, жаңағы звондаған біздің хабарласқан көрерменіміз ауылды. Жақсы, онда фузикап деген дәрі дейді. Фузикарт, да? Да. Фузикарт деген. Препарат очень хороший. Значит, 10 миллиграмм болады, 20 миллиграмм болады. А соның дозасын білу керек? Да, соның дозасын білу керек. Аха, это көмектеспесе, значит, дозы күшкене увеличить нужно. Но это опять под контролем дәрігер қарау керек, дәрігер назначит. Терапевтке бару керек? Да. Жақсы. Или терапевт өзіне шақыру керек, потому что он относится уже к группе риска. Это возраст у него, гипертония, значит, дәрігер сол кісіге бару керек үйіне. Енді біз жаңа сатурация туралы айттық, не туралы айттық. Енді менде сізге мынандай сұрақ бар. Жалпы көп адамдар қазір көпшілік орындардан мынау жасыратыны жоқ, қайтыс болған адамдар үйіне барып жатады, қазаға барып көңіл айту керек. Ұят болды, менің туысым еді, құдам еді деп. Көп жағдайда естіп жатырмыз. Алысқа бармайық, сіздердің тек елге жақын ауылдағы, ауылдардың бірінде, осыдан 2-7 бұрын, мысалы, қазаға барған адамдардың, сол отбасының бірнеше адамдары, жақындары, сонымен қаса сырттан келген ауылдың адамдары осы індетті жұқтырған екен. Мысалы, біз осы ұят деген нәрсені, ұятты осы денсаулығымызға, денсаулығымыздың мысалы ең қымбат екендігін біз ұятты денсаулығымыздан жоғары қойып жүрміз. Жоғары қойып жүрміз, жоғары қойып. Сіз енді дәрігер мамансыз ғой, тікелей мысалы біз естіп жатамыз, барып қаза болсын, той тіпті шағын 50-30 адам жинап құдалық өткізіп жатқандарды естіп жатырмыз. Осы жасыратын жоқ, өзім естіп жатырмын, осы екі демалыс күндері сонау Өскеменнен Талдықорғанға келіп, құдалыққа келіп, баласын үйлендіріп жатқан адамдарды естіп жатырмыз. Сондай адамдарға мысалы, енді білмеймін, біз барлық жақтан айтылып, енді бұл жерде биліктің де бұл жерге қажеті жоқ, министрліктің де ешқандай денсаулығына қатысы жоқ. Адамдардың өзінің сана сезімі болу керек. Сіз маман ретінде өзіңіздің, мысалы, сіздер күресіп жүрсіздер, сіздер күнімен түнімен шапқылап, қайтсек де осы науқасты тұрғызсақ, үйіне аман есен жіберсек деген күрес жасап жатырсыздар. Сіздің ойыңыз және кеңесіңіз, не айтасыз? Мен былай ойлап тұрмын, аха, карантин это не навечно, да? То есть карантинымыз бітеді, ауруымыз да бітеді. Сол кезде граница да ашылады, жол да ашылады, сол кезде құдалық та жасауға болады, ас беруге болады, көңіл айтуға да болады. Енді кішкене қазір осы уақытта кішкене шыдамдық болу керек. Қазір енді бізде мынандай міне сотка да бар, былай сөйлей саласың, бұрынғы кезде ондай да болған жоқ. Соны кішкене шыдамдық болу керек, кішкене адамда сана сезім болып, ешқай жерге қазірше шығуға болмайды. Потому что бір адам ауырып қалса, ол мына жердегі 100 адамды заразат етеді. Сол 100 адамның ішінде где-то 50% может быть легко пройдет. То есть легкое течение. Мына 50%-ның ішінде 30% средней тяжести. Но 20% обязательно
тяжелый течение болып қалады. Сол жена сізді айтып отырсыз, аға, біз түні бойы, күні бойы жүреміз ауырлардың қасындағы. Қанша өздеріңіздің әріптестеріңізде? Е, дәрігерлер қанша, медсестралар қанша, аға, осы өмірден жүріп жатыр, кетіп жатыр, аға. Өзімді бір подружкам кетті, аға, тоже өте жүрекке өте қиын ол жағдай, аға. Сол, біз бәріміз ойлаймыз, аға, мынадан ауру жазып кетсе, бізге де жақсы. Біз прямо көзіміз жағынып, былай жүреміз ғой, ойбай, мына кісіміз тұрып кетті, аяқпен жүріп кетті деген. Но бір жағынан өзіміз ойлаймыз, аға, бәрі өзімізден зависит. Біз ана асқа бардық, анаған бардық, мынаған бардық деп, и сол жерден ауырып келеді. Бұл жауапкершіліктің жоқтығы. Біріншіден, екіншіден, әр адамның өз денсаулығынан гөрі ұятты ойлауы. Ана құдалыма бармадым, көңіл айтпадым, небе барып топырақ салмадым деген мәселе. Үш жерде біздің қазақтың жасыратын жоқ, оны мен ойлап отырым, көрімендерін бәрі бізбен келісет деп. Сондықтан осы нәрселерді тисақ, уақытша болсын, тіпті күзге дейін деп жатырмыз. Ішкім одан қиындық болмайды. Менше келісінше, әр адам өзінің денсаулығын сақтап, қалады өйткен жастарымызға кетіп атыр ғой. Жасыратын жоқ. Шауып жүрген 30-40-тағы жастар кетіп атыр, мысалы. Бірақ ойлайсың, жас организмі мықты деп. Олардың да жауапкершілігі жоқтығынан, мысалы. Көлге барып жатыр деген сияқты, демалыс орындарына барып жатыр деген сияқты. Енді сізге көп рахмет. Рахмет. Құрлан Рахымбайқызы. Демалыс түнімен жаңа кезекшілікте болып, таң атпай шығып, одан міне бізге келіп, біздің көрермендерімізге жақсы-жақсы жауаптарыңызды беріп жатырсыз. Біз сізбен бүгіннен кейін қоштаспай, бүгінмен ғана қоштаспаймыз, әлі де талай кездесеміз деп ойлаймын. Сіздің осындай жақсы кеңестеріңізге, дәрігерлік кеңесіңізге көп рахмет. Аман болайық, науқастарыңыз тезірек аяғына тұрып кетсін. Қадірменді көрермендер, бүгін біздің студиямызда Текелі қалалық орталық аурухананың терапевт дәрігері Ибраева Құрлан Рахымбайқызы қонақта болды. Біз сіздермен алдағы жұма күні кездесеміз. Сондықтан эфирде кездескенше деймін, аман болайық. Рахмет, сіздерге рахмет.